жаңа Алматы облысында қайтыс болған үш бала мен әкесі туралы мағлұмат беріп отырмыз ғой. Сол кісінің міне жаңағы әйелдің аман қалған отбасыдағы әйелдің әпкесі шығып отыр бізге қазір қосылып, бүкіл ақпаратты осы кісінің аузынан естейік. Сәлеметсіз бе? Сәлеметсіздер. Гүлнар ханым, қайғыңызға ортақпыз. Өте ауыр жағдай әрине. Енді оқиғаны өз аузыңыздан естісек, қалай болды? Қалай болғанда, бұл отбасы Жамбыл облысы Құлан ауданынан тамыз айында сол Жомарт ауылына қоныс аударған. Өздерінің қаражатына жететіндей сол үйді алып, ол үйде ешқандай жағдай жасалмаған. Су жоқ және газ кіргізілмеген. Кішкене жеңіл жөндеу жұмыстарын жүргізіп, осы 40-тің бірінен бастап сол сіңілім сол мектептің аспазы болып жұмысқа тұрды. Ал жолдасы болса сәуір айында жүрек ауруынан инфаркт алып, сол күні бүгінге дейін жұмысқа жарамсыз болып табылған. Енді мына күннің суытуына байланысты ана екі кішкентай сәбиі егіз 9 жастағы суық тиіп өте қатты жөтел үдеген. Енді соны үйді жылтуын газ кіргізейін десе, көп балалы отбасы болғандықтан, жағдайлары жетпегендіктен, және осы сол үйдің отағасы жұмыссыз, өзі ауру дымқас болатын. Балаларына үйін қайтып жылтатын, осы қолдан өзі пеш құрастырып, пропан газына жалғаған жаңағы. Сол күні таңғы 5-ке шейін соны жалғап, 5-тің уақытысында өзінің жолдасын, яғни менің сіңілімді жұмысына апарып тастаған. Ол сол ауылдың мектебінде аспазшы болып жұмыс жасайды. Содан қайтып келген. Сол уақыт аралығында бұл пеш істе болған, қосылып тұрған. Ал сондағы 13 жасар баласы сағат 7-де тұрып мектепке бару керек еді. Бірақ мектепке сол күні бара алмапты. Яғни осы газдан уланып, сол кездің өзінде бұлар тұра алмай қалған жағдайға жеткен. Айлықтары шайлыққа жетпейді. Жағдайлары жетпейді. Газды кіргізейін десе, несиеде алмайды. Өйткені көп балалы отбасы осыған дейін де несие алып, қара тізімге кіріп кеткен. Еш қаражат болмағандықтан осындай пешті қондыруға мәжбүр болған. Қазіргі таңда үлкен қазаға душар болып отырмыз. Анасы сағат 4-те жұмыстан келген кезде 4 мәйіттің үстінен түседі. Қазіргі таңда өзі әрең дәрінің арқасында әрең отыр. Қан қысымы көтеріліп, талмасы ұстап, өте қиын жағдайда. Мына нәрсені сұрай кетейін. Адам басына бермесін. Жаңа айтып отырмыз ғой енді, төтенше жағдайлар министрлігінің өкілі айтып отыр. Мына жергілікті әкімдік өкілдері бару керек, қарау керек, тексеру керек, мүмкін болса арнайы жаңа датчиктерді қояды деп жатырмыз енді, бірақ бұл кісі сол күні ғана пропанмен жанатын газды орнатқан ғой. Десе де жергілікті атқарушы билік өкілдері келген ба бұған дейін, жоқ па? Жоқ, келген емес. Жергілікті атқарушы өкілдері де келген жоқ. Мемлекет тарапынан да ешқандай көмек көрсетілген жоқ. Бұл үлкен семьялы отбасы ғой, енді 5 баласы бар, бір қызы тұрмыста, бір баласы студент, 3 жылы мектеп жасындағы балдар болатын. 3 жылы мен жолдасы қаза тауып отыр ғой енді осы уланып газға. Сауалдарыңыз болса қойсаңыз болады. Сол күні істеді, сол күні кетіп қалып тұр ғой. Енді ол кісі бұрында мына Жамбыл облысында тұрған кезде де үйіне осындай газдық құрылғыларды, жылтатын құрылғыларды қойған ба, жоқ па? Жоқ, қоймаған. Жамбыл облысында тұрғанда ол кәдімгі көгілдір газға арнайы жалғанған үйлер бар болатын. Өмірінде бірінші рет мұндай пеш қойып тұр, иә, сонда. Өмірінде бірінші рет, иә, өмірінде ана екі кішкентайдың жөтелі ұзаққа созылған екен, үйді жылыту үшін істелініп отыр ғой. Анау тоқ пештер болмады ма, тоққа тығатын? Тоқ пеш тыққанда ол енді бірақ бөлмені ғана жылтады, жатын бөлмесі бар, ас бөлмесі бар, ананы сол барлық бөлмесі жылтады деген оймен қойған ау деймін. Тоқ пеші, оның үстіне анау бір анандай тоқ пеш көрдім солардың үйлерінен арада суреттен. Оны анау несін ұзақ айналдырады, енді светін төлей ме, қаламыз ба деп ойладым ба білмедім. Осын жалғапты ғой әйтеуір, сол күні жалғапты таңғы 5-ке шейін істеп. Бір сағат, екі сағаттың аумағында болған оқиға болып отыр. Енді дәл қазір мінекей мәжіліс депутаты бар, министрлік өкілдері бар, жергілікті атқарушы орган өкілдері де көріп отыр бұл эфирді. Қандай жәрдем керек, қандай көмек керек, біз не істей аламыз? Біз енді білмейміз ғой жаңағы, енді жаңағы жолдасы
жүректен шайлық болып қалды, енді ол үйге қалай кіреді, қалай тұра алады, сол жағын уайымдап отырмыз. Әлі газы жоқ, әлі суы жоқ, жағдай жасалмаған, үш баласынан ерінен айырылып отыр. Енді қаражат жағынан көмектесіп, сол үйге газ кіргізіп бере ма, или болмаса басқа жағдай жасалған үй алып бере ала ма, әртүрлі нәрсе, әртүрлі ой келеді енді. Қарыздары да көп, жаңа қайтыс болған отбасында кредиттері бар еді, оны қалай төлеймін? Өзі де қазір жұмыссыз отыр енді мынандай жағдайда. Не істерін білмей, қаражаты болмай. Енді мынау Жомарт ауылының тұрғындарына әрине біз алғысымыз зор. Сол кезде қол көмегін, сөз көмегін көрсетіп, сондай стресс кезінде әйтеуір жанында болыпты осы сіңілімнің. Өте енді сіз байланыста болыңыз, қазір қандай да бір сауалдар туып жатса, тілек өтініштеріңіз, арыздарыңыз болса айтыңыз. Нұрғат мырза, енді пропан газын қосты деп отыр, оның да иісін иіскеп сезу мүлде мүмкін емес қой, демек иә? Жаңағы датчик қойылса оны аңғаруға болушы ма еді? Енді газға арналған датчиктер бар, аңғаруға болады. Ал енді бұл жерде қолдан жасалған деп тұр ғой. Біз қолдан жасалуға еш барлығына тыйым салынады. Газ болынды, үйде тікелей қолдануға жалпы барлық талаптарға сәйкес тыйым салынған. Пропан газынан пеш жасалмайды ғой. Пеш жасалмайды, ешқашан пешті қолданбайды. Енді бұл жерде бір жағдайды айтып кетейін, егер бұл енді жалпы бізге бұл бірде бір жағдай емес қой. Мына газ кіргізілген аймақтардың барлығында осы күннің қатты суыған кезде болатын жағдай, әсіресе жексенбі күндері болады. Мен оңтүстік өңірінде өзім сол департамент бастығы істеген және өзім үгіт насихатқа шыққан кезде мынау жуылатын бөлмеде газовый колонка деген болады. Кәдімгі табиғи газ келіп тұрады ғой. Ол газовый колонка, ол бөлек, өзінің бөлек қойылу керек, ал сол бірге жуынатын бөлмеде қойып, қаншама адамдар кешке жуынып ертең жұмысқа барамын деп отағасы үйіндегі адамдар шомылып жатып, газбен шомылып жатып, ұзақ шомылатын адамдар болады ғой. Ана газдың өзінің жанып тұрған газдың иісімен тұрмай қалып қайтып кірген кезде жаңағы қайғылы жағдай болып жатқан жағдай өте көп. Бірақ соны түсіндіріп көрсетіп жатқанның өзінде оны дұрыс істемейтін жағдайлар да бар. Мына қазір тек қана бұл саяжай ғана емес, көпқабатты үйлердің өзінде. Иә, кейде байқайсың, көпқабатты үйлердің астыңғы жақтары болады ғой, содан шығарып жатады. Көпқабатты үйлердің ішінде қайтайын деген газ ауланың ішінде тұратындар бар, иісін ауланы алып тұрады тіпті. Мына өзіңіз білетін болсаңыз, көпқабатты үйлерде мына лоджияларын ашып тастайды. Сөйтеді де жаңа лоджияға газовый колонканы шығарады. Ол газовый колонканы өзінің мұражайы, мұржасы бар, қарастырылған. Талапқа сәйкес, құрылыс нормаларына сәйкестенген бұрын. Бұрыннан құрылыс нормаларына сәйкестенген нәрсені біз өзіміз қолдан бұзамыз да, оны жаңағыдай балконға шығарамыз. Балконға қатты күн суытқан кезде ол газовый колонкада тартпай кері ұрады да. Кері ұрған екен, ол өшеді, ол жаңағы газ, ол жаңағы түнмен шығып тұрады да, түнге қарай. Болмаса жаңа жарықты жаққан кезде жарылыс пайда болады. Болмаса жаңада үйдегі қанша адам тәртіппен қойылды ма, тиісудің қажеті жоқ. Тиісудің қажеті жоқ нәрселер ғой. Елнұр мырза, енді әпкеміздің жағдайы бойынша облыс әкімдігімен сөйлесу қажет. Бір реттік асыраушынан айырылған бойынша төлемақы алады, енді оны өздері де біледі ғой, енді ол бір сұмдық сомада емес. Енді мән-жайын білейік, мен ертең хабарласайын, енді сөйлесіп көрейік. Облыстық деңгейде қандай көмектер көрсетілетін, үйлері өзінің атында болды ма, болған жоқ па? Қайтыс болған азаматтың несиелері бар деді. Иә, несиелері бар мекен. Сондағы енді ол несиелерін жауап беретін әкімдіктің мүмкіндігі жоқ, оны бірден айту керек. Оған қаржы да қарастырылмаған. Бұл жерде сол жердегі жомарт азаматтардың көмегімен, жанды ауыл аймақтағы азаматтардың көмегімен, енді сіздер де мысалы телеарнаның да бұл жерде менің ойымша көмегі тиеді деген ойдамын. Барлығымыз бірге атсалысып көрейік, қандай мәселені қалай шешуге болады. Қол ұшымызбен беруге әрдайым дайынбыз ғой, бұл бір. Ал енді мынау табиғи газ деген бар. Қазір табиғи газға анау негізі табиғи газдың иісі болмайды, мен білетін болсам. Оған мынау арнайы иістерді қосады. Сол иіс дейді де, ана иіс адам сезу үшін. Менің ойымша сол иістенгіштерді күшейту қажет шығар. Мүлдем мұрынды жарып жіберетіндей иіс жасау керек па? Иә, ол ыңғайсыз болады, бірақ енді бірден сезеді. Ол енді мына осы газдың бөлімшелерінде жұмыс істейтін әртүрлі сол газбен таратушы компаниялардың ісі болу қажет деп ойлаймын. Содан кейін мына бүкіл халыққа айтарымыз, мына камераға, пропанның баллоннан еш уақытта пеш жасалмайды. Мен өзім енді пеш жағатын үйде тұрған баламын, атамның да қолында тұрдым. Көмірден де пеш жақтық, өзіміз де пеш жақтық. Пропанның давлениесі күшті болады. Оны пеш жасайтын болсаңыз, ол бәрібір бір жерден болмаса бір жерден иісі кетеді. Оны от толық жағып үлгермейді. Сол үшін көрдіңіз ба, оны ашық отқа қояды. Ашық отқа, яғни газ плитаға қояды, өйткені жартысы жанса, сол жанған отпен жартысының иісі. Ал егер де пешке қолданатын болсаңыз, ол жабық форматта. Сол үшін пешті арнайы бөлме қажет, әрдайым есте болу керек.
арнай бөлме керек, арнай бөлмеде ғана пеш жасау керек. Одан бөлік бір уайымдарыңыз болатын болса, жергілікті әкімдіктері бар. Осындай өрт сөндірумен айналысатын, немесе осы МЧС дейміз, қызметкерлері бар. Барып сұрасаңыздар, көмек көрсетеді. Жағдайы жоқ азаматтар болатын болса, оларға әкімдік әрдайым көмектесуге дайын. Датчик береді арнайы. Иісі шығатын болса, ыстың, көмірдің, газдың, олар шиқылдайды. Бірденен хабар береді, шиқылдап, адамды ұйықтатпайды, тұрғызады орнынан. Демек, қазір енді осындай жерлерде тұрып жатқан адамдар барып әкімдіктен сұрай алады, маған осындай датчик қажет. Иә, егер де әлеуметтік осал топ, иә, жоқ болатын болса, әкімдік көмектеседі. Тіркеліп тұрса, жомарт азаматтармен болмаса әкімдіктің тарапынан көмектесуге тырысады. Өйткені әкімдіктің жалпы олардың позициясы сондағы азаматтарды аман есен алып қалу ғой. Қазір бізге хабарласқан көрермен бар екен, тағы маңызды мәселені қозғамақ. Қабылдайықшы, алло. Сәлеметсіз. Алло. Көрермен. Үзіліп кетті ме байланыс? Алло. Үзіліп кетті ғой деймін. Мынадай сауал қоймақ болған екен, біздің редакторларға ескертіпті, мына газ құятын орындар бар ғой. Солардағы мүмкін бақылауды күшейту қажет шығар деген. Сауал қойып осындай жағдайлар болмау үшін. Мынау сіздің жаңа айтып тұрғаныңыз барлығы дұрыс, өте өзекті мәселе. Осы соңғы жылдары біз осы мәселені қатты көтеріп жатырмыз. Мынау қазіргі жергілікті атқарушы органдарда осы газды бақылайтын газа техникалық инспекция деген бар. Осы инспекторлар осы жақында үкіметтің өткенде жаңағы мен ерекең айтып отқандай 19 жыл болған жағдайдан кейін осы мәселе көтеріліп, барлық әкімдікте осы инспекция құрылсын деген тапсырманы қазір барлығы толық орындады. Енді бұл жақында бір жылдың көлемінде бұлар іске кірісіп жатыр. Бірақ сіздің айтып тұрғаныңыз көп жерде жанармай құятын жерлерде газ баллондарын толтырып, өзі газ баллондарын толтыратын ережесі бар. 80%-дан аспау керек. Ал оның кейбіреулер жаңағыдай күн суықтан кезде талада болады да, оны жаңағыдай жылы жерге кіргізгеннен кейін ол жаңағыдай сініп, оны жарылысқа барып жатқан жағдай бар. Ал енді бұны бақылауды, рейдтік жұмыстарды жүргізген кезде міндетті түрде біз жаңағы жанар жағармай құятын жерлердегі газ баллонды қазір толығымен тоқтат деп айта алмаймын енді, бірақ мүмкіндігінше тоқтатылған жағдай бар. Осыдан өткен жылы бір жыл бұрын Түркістан облысында, Түркістан қаласында бір жанұя осылай табиғи газдан қайтыс болған жағдай болған. Ол жерде газ таратушы компаниялар, Қазтрансгаздан бөлек газ таратушы компаниялар сол жерге ол қойып беріп, оның жауапкершілігі болған болатын. Олардың өздері дұрыс әкеп қоймай, дұрыс түсіндірмегендіктен олардың немқұрайдылығынан сондай адам қайтыс болғандықтан іс қозғалып, ол сол ұйым жаңағыдай қылмыстық іс қозғалып қамақ қалды. Жалпы мына жекеменшік ұйымдар деп жатсыз ғой, сөзіңіз аузыңызда, Алматы облысында да осы газдарды жер үйлерге жекеменшік компаниялар таратады. Бұны осы күйінде қалдыру керек пе елдер мырза? Жалпы біріншіден жоқ, бұл ол кәдімгі кәсіпкерліктің түрі ғой. Жекеменшік компаниялар барлық ережелерге сай оны тарату қажет. Олар міндетті түрде түсіндірме жұмыстарын да күшейту керек. Жаңағы иісін шығаратын дүниелерді сәл көбірек қылып, газдың иісі одан да қаттырақ шығатындай жағдай жасайтын болса, менің ойымша жеткілікті деп ойлаймын. Бұл жерде мәселе былай да, Нартай мырза, біз барлығын әкімдіктің немесе осындай мемлекеттік органдардың мойнына артумен мәселе шешілмейді. Бұл жердегі азаматтардың да, әкімдіктердің де, парламент, үкіметтегі де азаматтардың санаулы. Бүкіл халыққа жаппай ақпараттық немесе түсіндірме жұмыстарын жеткізу мүмкін емес. Сол себептен кез келген азамат салғырттық танытпай, адамның жанына немесе тәнін саулығына тиісетін дүние болатын болса, меніңше қырағылық таныту керек. Айтарымыз осы. Жақсы. Рахмет. Енді біз Гүлнар ханым, сізге байланысқа шыққаныңыз үшін рахмет айтамыз. Тағы да марқұмдардың арты қайырлы болсын дейміз. Енді сіздің байланыс нөмірлеріңізді өзіңізге береміз. Өзіңізге тапсырайық. Ертең осы іске барынша кірісіп, осы отбасыға барынша жәрдем жасайық. Жауабын беремін.